Грузияда ауқымды балмұздақ фестивалі өтіп жатыр. Қала тұрғындары мен қонақтары, әсіресе балалар қаптаған қалың тәттінің арасынан таңдағанын жеп мәре сәре. Толығырақ келесі бейнематериалда. Тбилисидің тәтті сүйер қауымы Тацминда саябағына жиналды. Себебі жылдың ең ыстық мезгілінде ең тәтті балмұздақ фестивалі ұйымдастырылып отыр. Көңілді шараға дәстүрлі балмұздақтан бөлек тәтті кілегейлер қойылған. Мысалы, Мацонидан жасалынған балмұздақ. Оны келушілердің көз алдында дайындап беріп жатыр. Түрлі түсті тәттілер қонақтардың көңілінен шықты. Мы на таком фестивале впервые. Біз мұнда фестивальға отбасымызбен алғаш рет келіп отырмыз. Өте көңілді өтіп жатыр. Түрлі фирмадан әкелінген балмұздақтың дәмін таттық. Балалар үшін таптырмас мереке. Кез келген тұрғын балмұздақты тегін жеу үшін 2 сағат уақыт берілген. Дүңгіршіктердің алды өз тәттісін күткен келушілерге лық толды. Күннің ыстығына қарамастан балалармен қатар кезекте тұрған үлкендер де көп. Биылғы фестивальдің ауқымы кен, 20-дан аса жергілікті және шет елді компаниялар өз өнімдерін ұсынды. Сондай-ақ музыкалық тартулар мен түрлі ойындар ойнатамыз. Бас жүлдеге кез келген пост кенестік елге бір апталық жолдама тігіліп отыр. Шараның кішкентай қонақтары менің арманымдағы балмұздақ атты сурет салу байқауына қатысты. Жеңімпазға жаз маусым аяқталғанша тегін балмұздақ жүрге мүмкіндік беретін ваучер сыйға беріледі. Шара танымал ұлттық әншілердің мерекелік тартуымен аяқталды. Жансулу Дюсенәлі, Татьяна Джанибекашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия.